Тыңдарман қауым, бүгінгі бір ауыз сөз Мағжанның Түркістаны туралы болмақ. Арыстанмын, айбатыма кім шыдар, жолбарыспын, маған қарсы кім тұрар. Көкте бұлыт, жерде желмін гулеген, жер еркесі, желдің жөнін кім сұрар, деп жырлаған айбарлы, айбынды Мағжан ақынның Түркістан өлеңі де түркі жұртының туыстығын, тегінің бір тектілігін, түбінің бір екендігін, бауырмалдығын дәлелдейтін тамаша жыр болып табылады. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған түріктің тәңірі берген несібі ғой. Тұранға жер жүзінде жер жеткен бе, түрікке адамзатта ел жеткен бе? Кең ақыл, отты қайрат, жүйрік қиял Тұранның ерлеріне ер жеткен бе? Тұранда түрік ойнаған ұсап отқа, түріктен басқа от болып жан туып па? Көп түрік енші алысып тарасқанда, қазақта қара шаңырақ қалған жоқ па? Деп жырлаған Мағжан ақын бұл өлеңінде түбі бір түркі жұртының белгілі ерлерін, тамаша жерлерін, Жейхун, Сейхун көлдерін, Тянь-Шандай, хан тәңірдей тауларын, сынды жерлерін, Алаштың арыстаны Абылайдай ерлерін жырлай отырып, шер батса кім іздемес туған елін, тұлпар да көксемей ме туған жерін. Арқаның ардагері қалың Алаш, Тұран да біле білсең сенің жерің. Ертеде Оқыс, Яқсарт, Жейхун, Сейхун, түріктер бұл екеуін дария дейтін, киелі сол екі су жағасына болмаса барсаңшы іздеп бабаң бейтін. Деген деп аяқтаған Мағжан сөздері бүкіл түркі әлеміне, бүкіл түркі жұртына тегіңді біл, туыстығыңды біл, достығыңды, бауырмалдығыңды қадірле деп аман достықты, туысқандықты, бауырмалдықты болашақ ұрпағына аманат еткендей. Енді назарларыңызға осы өлеңге жазылған белгілі күйші композитор Шәміл Әбілтайдың әнін ұсынғалы отырмын. Әнді жазған автор және түрік тіліндегі осы әннің қысқаша нұсқасын да назарларыңызға ұсынып отырмын. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған түріктің тәңірі берген есімі ғой. Ертеде Түркістанды Тұран дескен, Тұранда ер түрігін туып өскен Тұранның тағдыры бар толқын алып басынан, көп тамаша күндер кешкен Тұранның тарихы бар отты желдей заулаған, қалың өрттей аспан көрдей Тұранның жері менен суы да жат теңіздей терең ауыр ой бергендей. жатса, кім іздемес туған елін? Тұлпарда көксемей ме туған жерін? Арқаның ардагері қалың алаш Тұранда, біле білсең сенің жерің. Тұранға жер жүзінде жер жеткен бе, түрікке адамзатта ел жеткен бе? Кең ақыл, отты қайрат, жүйрік қиял Тұранның ерлеріне ер жеткен бе? Тұранда түрк ойнаған ұқсап отқа, түріктен баспот болып жан туып па көп түрік? Ен алысып тарасқанда қазақта қара шаңырақ қалған жоқ па? Түркистан екі дүние шериdir. Түркистан елі түркін бешериdir. Көркемдей Түркистан gibi yerде doğmak Türk'ün Tanrı veren nasibidir. Eskiden Türkistan'a Turan denildi, Turan'da yeri Türk'ün doğup büyüdü. Turan'ın kaderi var fırtınalı başından, çok görkemli gündür geçti. Turan'ın tarihi var ateş yeli gibi parlayıp göklere çıkan yangınlar gibi. Turan'ın yeri gibi suyu da başka, binlerce derin pehirler gibi. Иә, жаса Мағжан, жаса Түркістан, жасасын түбі бір түркі жұрты.